Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел және сурдо аудармашы Самал Жантемір. Үндістан билігі қазақстандық ұшақтарға қойылған шектеуді алып тастады. Бұл туралы хабарлама Азаматтық авиация комитетінің әлеуметтік желідегі парақшасында жарияланды. Мәлімдемеге сәйкес, бірнеше жыл бойы Air Astana компаниясының ұшақтары Үндістан елінің аумағына кіре алмайтын. Осының салдарынан әуе кемелері паркін толыққанды қолдануға мүмкіндік болмады. Комитет ұзақ уақыт бойы келіссөз жүргізіп, кейбір шектеуді алып тастауға қол жеткізді. Енді екі ел арасындағы әуе қатынасы әлдеқайда артуы тиіс. Сондай-ақ, келешекте Мумбай қаласына тұрақты рейс ашу жоспарда бар. Солтүстік Корея басшысы Ким Чен Иннің ақш президенті Дональд Трамппен кездесуге ниет білдіруі Пхеньянға жан-жақтан көрсетілген қысымның оң нәтижесі. Сондықтан Солтүстік Корея ядролық қарусыздану туралы нақты қадамдар қабылданғанша алған бетімізден таймай осы бағытта ұстануымыз керек. ақш мемлекеттік хатшысының орынбасары Джон Салливан мен Оңтүстік Кореяның сыртқы істер министрі Кан Ген Хваның пікірі осындай. Айта кетейік, бұған дейін ақ үй басшысы Дональд Трамп Ким Чен Инмен кездесуге келісім берген еді. Кездесу мамыр айының екінші жартысында өтеді деп жоспарланған. Әзірге нақты күні мен өтетін орны белгісіз, дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. Африканың бірқатар елі мен Еуроодақ бірлесіп босқындарды заңсыз тасымалдаумен айналысатындарға қарсы іс-шара жоспарын бекітпек. Мұндай келісім Нигер астанасында өткен конференцияда жасалды. Жиынға қатысқандар адамды заңсыз таситындардың жолын бөгеу үшін заңды қатаңдатып, ақпарат алмасу жүйесін аймақтық деңгейде жүзеге асыруға уағдаласты. Сондай-ақ, шекаралардағы бақылауды күшейтуге келісті. Айта кетейік, 2015 жылы таяу шығыс пен Африканың солтүстігіндегі ахуалдың ушығуына байланысты кәрі құрлыққа ағылған босқын қатары күрт артты. Олардың көбі Еуропаға жерорта теңізі арқылы жетуді көздейді. 2017 жылдың өзінде осы бағдар бойынша Еуропаға 170 мың адам табан тіреді. Жарты жолда 3 мыңдай қаза тапқан. Қазақстан мен Оңтүстік Кореяның арнайы экономикалық аймағы ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағы мен Инчхон еркін экономикалық аймақтары өзара мамандарының тәжірибе алмасуына келісті. Еліміздің Сеулдегі елшілігінің мұрындық болуымен қазақстандық делегация Оңтүстік Кореяның ірі корпорациялары және Инчхон еркін экономикалық аймағының өкілдерімен кездесті. Оңтүстік Корея тарабы нұрлы жол бағдарламасы мен Қытайдың бір белдеу бір жол бастамасын жүзеге асыруға, сонымен бірге Пусан теңіз порты арқылы Ұлы Жібек жолының жобаларын кеңейтуге қызығушылық танытты. Айта кетейік, Инчхон еркін экономикалық аймағы 15 жыл бұрын құрылған. Бүгінде оның аумағы ірі тәжірибелік алаңға айналды. Мұнда ең озық технологияларды қолдану арқылы Сонгдон арқылы ақылды қаласын әлемдік деңгейдегі клиника, елдегі ең биік мұнара және ең ұзын көпір салынып жатыр. Кореяда 8 еркін экономикалық аймақ бар. Біз көптеген әуежайлар мен теңіз айлағын салдық. Елімізде экономика және IT технология саласының барлық мамандары зерттеулермен айналысады. Біз балаларға арналған ойын-сауық орталығын, демалыс орындары мен казинолар салу бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Ол арқылы Инчхонда туристер ағынын көбейту көзделіп отыр. Қазақстанмен өзара тәжірибе алмасуға дайынбыз. Как показал семинар, проведенный вчера, а также встреча сегодня в Поско-Део. Семинар Поско-Део-ды өткен кездесулер Корей тарапының қаншалықты қызығушылық танытып отырғанын көрсетті. Сондай-ақ, оларға Қазақстанда қалыптасқан қолайлы инвестициялық климат пен жеңілдіктер ұнады. Қарағандыда көп қабатты үй өртеніп, 8 отбасы далада қалды. Мамандардың айтуынша, от пештің мұржасынан шыққан. Әуелі шатыр тұтанып, кейін тұтас ғимарат қызыл жалынға оранады. Пәтерлері тұруға жарамсыз болып қалған тұрғындар енді қайда барарларын білмейді ал. Кейбірі туған туыстарын жағалап кетсе, енді біріне жергілікті билік жатақханада уақытша жан сақтай тұруды ұсынып отыр. Ал баспананы қалпына келтіруге бола ма, әлде апатты жағдайда ма, оны арнайы комиссия мүшелері анықтайды. 26 жанның жағдайын естіген қайырымды жандар қазір Қызыл Жартай қоғамына киім кешек пен азық түлік әкеліп жатыр. Қазыбек би ауданы әкімінің орынбасары Ғалым Мұқашев бұл жағдайда бюджеттен ақша бөлу заңға қайшы дейді. Баспананы тек тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы арқылы немесе демеушілердің көмегімен ғана қалыпқа келтіруге болады деп отыр. Біз өз жағымыздан әкімшілігіне көмек жасаймыз. Жаңа айттым ғой,
халық бар, халық көмектеседі. Бізде жақында бірнеше пажар болды, көмектестік, сөйтіп көмектесіп отырамыз. Біз қайда кетпейміз, халықты жайда-жай қалдырмаймыз. Оңтүстік Қазақстан облысы Сарағаш ауданындағы қос бірдей мектеп оқушысының ерлігі жыл өтсе де әлі күнге дейін ауылдастарының аузында. Демежан Алтай арыққа ағып бара жатқан көршісінің 1,5 жасар ұлын аман алып қалды. Ал Нұрман Әлібаев болса, Келес өзеніне батып бара жатқан жасөспірім қызды құтқарды. Өзіне төнген қауіпке қарамай, өзгенің өмірін ажалдан арашалап қалған қос жеткіншекте бұл әрекеттерін батырлыққа баламайды. Қайта азаматтық борышымыз деп санайды. Әріптесім Нұрбек Байбосын бейбіт күннің батырларымен тілдесіп қайтты. Тосынан болған бұл оқиға әлі күнге Демежан Алтайдың көз алдында. Өткен жылдың сәуір айында үйіргесіндегі Көкмойын арығы арнасынан асып жатты. Сол маңда ойнап жүрген бір топ баланың ішінде Демежанның көршісі кішкентай Ержан Нұрділлә де бар еді. Ол байқаусызда суға құлап кетеді. Аса уақыт кішкентай сәбиді бұйым құрлы көрмей ала жөнелген. Сол маңда жүрген Демежан мұны бірден байқайды. Дереу суға секіріп құтқаруға кіріседі. Әзер дегенде жағаға алып шығып алғашқы медициналық көмек көрсетеді. Жылатса да бұл оқиға мен есімнен кетпейді әлі де. Мен бұл істеген немді, істеген әрекетімді мен өзім парызым деп есептеймін. Қазір алдымызда жаз келе жатыр, балдарға айтарым, суға шомылғанда абай болып шомылыңыздар. Демежан ол кезде 7-ші сыныпта оқитын, қазір 1 жасқа есейген. Оқуда озат бала болашақта құтқарушы емес, журналист болуды армандайды. Ал Нұрман Әлібаев жаздың күні Келес өзенінің жағасына тұратын ағасының үйіне қонаққа барған. Сол күні өзен бойында шомылып жүрген балалар көп болатын дейді. Құтқарыңдар, Келеске аружан батты деген дауысты естіген ол тосылмастан өзенге секіреді. Арыны қатты Келеспен біраз арпалыстан кейін қыздың киімін көріп жағаға алып шығады. Тұншығып қалған аружанға алғаш көмек көрсетіп жедел жәрдем дәрігеріне тапсырады. Жағаға алып шыққан кезімде сол аурушы айтқан еді ғой. Сол алғашқы көмек көрсетіп айтқан салдырып одан кейін аяқтан адамдар келіп скорый шақырып әр азаматтың парызы деп есептеймін. Кімде болса осыны істейтін шығар деп ойлаймын мен. Ел үшін жасаған ерлік ешқашан ескерусіз қалмайды. Екі адамның өмірін аман алып қалған бейбіт күннің батырларын төтенше жағдайлар комитетте ұмыт қалдырмапты. Нұрман мен Демежан бұл күні алғыс арқалаған азаматтар қатарында. Дегенмен біздің қос кейіпкерімізде бұл әрекеттерін батырлыққа баламайды, тек азаматтық борышым деп санайды. Нұрбек Байбосын, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, оңтүстік Қазақстан облысынан. Телевизияның ашылуы адамның ғарышқа тұңғыш ұшуымен бірдей болды. Қазақстандық әріптестерімен бірге бір мезгілде жұмысын бастаған қырғыз телевизиясының ардагерлері осылай дейді. Осыдан 60 жыл бұрын жаңа мамандықты игеруде де біраз қиындықты бастан кешіріпті. 1958 жылдың 1998 айында сол кезде Фрунзе аталған Қырғызстан астанасында тұңғыш телестудия пайда болды. Іс жаңа қолға алынып жатқан шақта шығармашылық жұмымен қатар білікті техникалық мамандар да қажет еді. Операторлар мен режиссерлардың көбісі Мәскеуге, Ленинградқа, Алматы мен Ташкентке барып тағылымдамадан өтетін. Есесіне жаңа мамандықтарды игере бастаған көрші республикалар тәжірибесімен бөлісуге аянып қалмады. Қырғыз телевизиясы 1958 жылдың 1998 айында хабар тарата бастаған. Осыған дейін Алматы мен Ташкентте телевизия құрылған болатын. Оларда республикалық дәрежедегі телеорталық болып жобаланса, белгісіз себеппен бізде облыс дәрежесіндегі телеорталық болып салынды. Сондықтан ғимаратымыз едәуір кіші болып шықты. Алматы мен Ташкентке тәжірибе алмасу үшін алғаш болып Фрунзе телестудиясының операторлары барып қайтқан. Сол кезде студиядағы камераның салмағы 1 тонна болған. Көріністерді ауыстыру үшін залда денелі техниктер кезекшілікте жүрген. Дикторлар болса, қазіргі кезде кеңінен пайдаланып жүрген. Телесуфлерді тіпті армандамайтын еді. Қағазға қарап оқитын, ал кейде бәрін жаттауға тура келетін. Алайда осы қиындықтарды ешкім елемейтін де. Не хватало пленок. Тогда вот таких камер же не было. Пленка жетіспейді. Сол кездегі камералар мүлдем өзгеше болды. 12 метр пленка беретін, бұл 10-12 минут түсіруге жетеді. Соғанда жақсы кадрлар түсіріп, керемет сюжеттер шығарып жүрдік. Жастар тарихымызды білу керек деп санаймын. Тек телевизияға қатысы барлар емес, елдің бәрі телевизияның қалай басталып дамығанын білуі тиіс. Бұл жаңалықтар мен дүниетанудың дәуірі болды. Телевизиямен бірге жұрттың үйіне ғылым, мәдениет пен ақпарат келді. Сол себепті іргесін салған телешебер
шеберлер өздерін көрерменге күлі жаханда ашқан жол салушы ретінде қабылдайды. Қазір ол қызметті ғаламтор көрсетіп жүр. Интернетке шығатын құрылғылар кеңінен тараса да, телевизия дәуірі аяқталуға жақын деп айтуға болмайды. Жансұлу Дүйсенәлі, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Қырғызстан. Қазақстандық анаға апарар жол фильмі Біріккен ұлттар ұйымында өткен WeLink кинофестивалінде жоғары бағаланды. Оған әлемнің түкпір-түкпірінен 100-ден астам кино мамандары қатысты. Отандық туынды өмір жетістігі номинациясындағы үздік көркем фильм жүлдесін иеленді. Ананың балаға деген махаббаты, туған жерге деген адалдығы мен сүйіспеншілігі Нью-Йорк тұрғындарын тәнті етті. Кинофестивальге түрлі жанрда кино түсіріп жүрген АқШ, Қытай, Оңтүстік Корея, Судан, Таиланд және Жапония сынды елдердің өкілдері қатысты. Шараның мақсаты кино саласындағы мамандардың басын қосып, тәжірибе алмасу, халықаралық бірлескен жобалар жасауға мүмкіндік беру. Айта кетейік, анаға апарар жол тарихи драмасының бас продюсері Әлия Назарбаева, ал режиссері Ақан Сатаев. Бұл фильм Испания, Ресей және Хорватияда өткен кинофестивальдарда жоғары марапаттарға ие болған. Америкада тұрып, Қазақстандағы көшпелі қазақтардың тұрмыс тіршілігін көру бір ғанибет. Менің ойымша, ананың балаға деген махаббаты шексіз. Әсіресе, баласын күткен кейуананың күнде көшеге шығып, баласын зарыға күтетіні көңіліме қатты әсер етті. Өте қызықты өмірлік мәні бар кино деп ойлаймыз. Жалпы осындай көптеп қазақстандық кино туындылар көрсетілсе, біз әрдайым қоныштымыз, соны көруге дайымыз. Жалпы кинодағы, тарихтағы әртүрлі кезеңдерді қамтитын сюжеттер өте қызықты болды деп ойлаймыз. Әсіресе индустриализацияның кезеңі, жалпы соғыс жылдары, ұлы отан соғысының жылдарын айқын көрсетті. Паралимпиада ойындарының чемпионы Александр Калядин өз жеңісін қайталай алмады. Шаңғы жарысында 10 шақырымды классикалық әдіспен жүріп өткен спортшы 15-ші орыннан көрінді. Ал алтынды Жапония спортшысы Йошихиро Нитта жеңіп алды. Күміс медаль украиналық спортшы Григорий Вовчайскийға бұйырса, үштікті канадалық шаңғышы Марк Аренс қорытындылады. Айта кетейік, Александр Калядин Оңтүстік Кореяда өтіп жатқан паралимпиада ойындарында Қазақстанның тұңғыш чемпионы атанған еді. Қазақстан паралимпиада құрамасының бас бапкері Василий Коломийцтің айтуынша, Александр Калядиннің бүгінгі ойынына ауа райы да өз әсерін тигізбей қоймаған. Бүгін Пхенчханда күн күрт суытып кеткен. Шаңғы трассасында спортшылар жарақат алған. Мәселен, Александрдың тірек қимыл жүйесіне зақым келген. Ертең паралимпиада ойындарының қорытынды күні қазақстандық спортшылар Александр Калядин, Александр Герлиц пен Денис Петренко эстафетадағы жүлде үшін өзара сынға түседі. Мам, привет. Анашым сәлем. Сарыкөл бауырлар, барлықтарыңызға жалынды сәлем. Қолымнан келгенше тырысып бақтым. Білмеймін қалай болған. Ең бастысы шақырымды ойдағыдай жүріп өттім. Күтіңіздер, алтынды ала келемін. Осы уақыт бойында маған қолдау білдірген жанкүйерлеріме рахмет айтамын. Бүгін күн жылымық болғанын қалаған едік, алайда таңертең күн суытып кетті. Пхенчханда ауа температурасы 14 градус болып тұрды. Шаңғы жолы өзгелерге қолайлы болғанымен біздің жағдайымыз үшін қиындық тудырғаны анық. Ардақты көрермен, әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмам. Арнамыз қосылып болсын, қайта жүздескенше.